Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiya'il mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du. Selamun aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. İnşallah bizler sarf sabahlarımızda çalıştıramız. Sabahlarımızda biz kolay kalasa 3. sabaha gelgen toğumuz ya. Sarf sabahı 3. sabah. Jalpı aytıp kedetin dünya. Bu sabah bastavuş kişilerge sündürüledi, yani bastavuş okuşlarga arnalgan. Sol üçün bunun içinde köp degen bir aşıktaular bolmoğu mümkün. Bırak degen men bastavuş okuşlar osını jaksılap mengerip alsa, o sabahtarda bul öte köp payda alat. Jäne de men bul sabahtarga katıstı, osı öğütülüp atkan sabahka katıstı kitaptardı inşallah Telegram'da bir kanal açamız. Kulay kalasa, mine sol kanaldın içine salıp oturamız. Kanday salıp oturuledi. Kitabın soğan salam, so yerini alıp qarasaңыздар болады inşallah. Жалпы бұл сарф, мабдау сарф дейміз ғой, жалпы Қазақстандағы медреселерде оқытылып жатқан сарф кітап. Міне бүгін біз не аламыз? 3-ші сабаққа келдік. 3-ші сабағымыз не? Есім, етістік және әріп деп аталады. Исмун ва фиълин ва харфун. Білсеңіздер, 1-ші сабағымызда біз нені калиманы өйткені сарф пен нені зерттейді дедік, калиманы зерттейді дедік. Міне сол калима неден тұралады? İsimden, fiilden және harften тұрады. Міне сол isim, fiil, harfқа тоқталамыз inşallah. Біріншіден араб тілі мамандары сөздердің үлкен 3 топқа бөлген. Бәріміз білетін өте үлкен 3 топқа бөлді. Олар нелер? Олар бірінші есімдер. Араб тілі мамандары жалпы калиманы 3 топқа бөлді. Әл калимамыз не болады? 3 топқа бөлінді. Біріншісі исмун. Исмун, одан кейінгісі не? Fiilin, odan kengisine harfun. El harfu. İsim, fiil, harf. Yani isim degen nersi ne? Kazak tilindegi isimge neler jatadı? Kazak tilindegi isimderge zattardın attarı. Bizde mesela isim degenin içinde öz üçin neler kamtıp etedi? Isimin içinde zat isim, sın isim, san isim, odağay, arattın tilindegi mesela. Üstü, kösemşe degen siyahtı. Yani isimlerin ben özünün içine kamtıydı. Міне солардың ішінде кімдер есімдері кімдер жатады деген заттардың аттары, зат есімдер. Китабун, қаламун, лаухун, дәптерун, бабун, шуббакун деген сияқты заттардың аттары. Жанды заттар бар, бізде жансыз заттар бар. Жансыз заттарға, мына осы заттар кіретін болса, жанды заттарға мәселен фаросун, асадун, зибун, арнабун, яғни жануарлардың аттары. Сосын олардың нелері сипаттары. Мысалы жамилун, қабихун, каримун, карирун. Karimun, Latifun degen siyahtı. Yani sifatlar. Sosun sandar. Vahidun, isnan, vahid, isnan, salasa, arba, khamsun, miyatun, alifun. Yani bunların beri neyle? Bunların beri isimde jatadı. Sosun is hareketler deydi. Yani is hareketler dediğimiz Arap tilinde bunu mastar deydi. Yani is hareketler ne? Her bir fiilin tübürü. Her bir fiilin tübürü. Mesela Najirde Mecihun, Kilu, Neumasa, Kitabatun, Jazu, не болмаса жаңындай кез келген фиил болатын болса сол фиилдің негізгі не болады қайнау шығатын түбірі болады бізде оны махбек пахбек у деп айтылады мысалы отыру секіру келу жүру деген сияқты сөздермен есептеледі отырмақ келмек жүрмек деген сияқты бұлар да неге жатады деген бұлар да есімдерге жатады сосын адам аттары мухаммадун ахмадун фаридун зуфарун Қайрат, Қасым, Ермек деген сияқты адамның аттары. Сосын нелер сілтеу есімдіктері. Арабтың тілінде қолданатын хаза, хазихи, залика, хаулай деген сияқты нелер сілтеу есімдігі. Яғни біреуге залика, анау, хаза, бұл деп қолданатын есімдер. Бұлар неге жатады деген есімдерге. Сосын нелер жатады? Дамирлер. Дамирлер. Жақ аттары. Хуа, хия. Hum, anta, nahnu деген сияқты жақ аттар жатады. Сосын қатыстық есімдер, қатыстық сын есімдер, яғни бұл араб тілінде есім маусулалар деп аталады. Аллази, аллати, аллазина, аллавати, аллаи деген сияқты нелер есімдер жатады деген. Жалпы есімдерде араб тіліндегі есімдер
Бұл етістіктерден басқаның бәрін өз ішіне қамтиды. Етістіктер дегенде, бізде мәселен жүру, келу, ойнау, секіру дегенді етістік деп аламыз ғой, есептейміз ғой. Бірақ дегенмен арабтың тілінде ол етістік тек қана болғаны емес. Арабтар оны жүру, келу, секіру, ойнау дегенді есім деп қабылдайды. Етістік болушы олар не болу керек? Жүгіру жатыр, жүгірді, жүгірді, жүгір деген сияқты әрекетте болу керек. Және білуіміз керек болған нәрсе, етістіктің ішіне үш нәрсе кіреді. Етістіктің ішіне іс-әрекет кіреді. Яғни, мәселен, мәжиун болса, келу деген сөз. Етістіктің ішіне үш нәрсе. Оның ішіне жаңағыдай мәжиун, мысалы, жа деген етістікті қарасаңыз, жа деген етістікті қарайтын болсаңыз, бұл етістіктің ішіне үш нәрсе кіреді. Біріншісі, бұл етістіктің несі? Мастары, яғни мәжиун. Мәжиун деген бұның несі? Мастары, яғни не? Жүру, жүру деген сияқты. Екіншісі ол не кіреді? Екінші шақ кіреді. Яғни шақ. Яғни бұл заман дейді бұны. Неміз кіреді деген? Заманымыз кіреді. Не ол өткен заманда болуы мүмкін, не болмаса осы заманда болуы мүмкін, не болмаса келер заманда болуы мүмкін. Яғни өткен заманды мағдай дейміз, иә? Осы заман мен келер заман, осы заманды әл-хал дейміз. Ал келер заман не дейміз? Әл-мустақбал дейміз. Әл-мустақбал. Яғни осы біздің етістігіміз осы үш заманның бірінде болу керек. Яғни осы үш заманның не болып, яғни етістіктің ішінде не болу керек? Заман болу керек. Және сонымен бірге етістіктің ішінде үшінші не болу керек? Фәиіл болу керек. Яғни сол етістікті орындап жатқан адам. Өйткені ешбір іс-әрекет, ешбір істелінген іс-әрекет ол несіз болмайды. Ол іс-әрекетті істеушісіз болмайды. Міне сол кезде ол неге айналады? Ол етістікке айналады. Яғни біздің есім дегеніміз жалпы бүкіл нәрсенің атаулары, аттары, сандар, сипаттар, зат есім, сын есім, сан есім, үстеу, жақ, шақ деген сияқты нәрсенің бәрін есімдер деп қарастырдық. Ал етістік дегеніміз не? Етістік дегеніміз бұл топта іс-әрекеттің және оның істелінген уақытын және іс-әрекеттің істеушісін болу керек ететін бір сөз. Әр етістікте не болады? Үш нәрсе болады. Бірінші іс-әрекет. Мысалы мына жерде жа сөзінің біріншісі не болды? Мәжи деген іс-әрекет болды. Екіншісі оның істеушісі болады. Яғни кім істеді оны? Яғни оны не дейміз? Оны біз фәиіл дейміз. Үшіншісі не болады екен? Істелінген уақыт. Яғни қай уақытта орындалды ол етістік? Өткен шақта ма? Осы шақта ма? Келер шақта ма? Қай уақытта орындалды? Осы нәрсе үшеуінде болу керек. Міне қашан сол бір кәлиманың ішінде осы үш нәрсе ішіне қамтитын болса, оны не деп атаймыз оны? Оны фиил деп атаймыз. Ал үшінші тобымыз не? Үшінші тобымыз ол харф. Харф дегеніміз не? Әріп бұл жоғарыдағы екі топқа жатпайтын дүниелер. Есімдерге жатпайтын және фиилдерге жатпайтын. Жеке өзі бір не білдірмейді, бір мағына білдірмейді. Бірақ дегенмен сол есімдер мен сол фиилдерді қосыла отыра солардың мағынасын толықтырады. Солардың мағынасын жаңадай жандандырады былай айтқан кезде. Мысалы біздің харфтарымызге әрдайым өзіміз көп көретін харфтарымызға мәселен фи деген харф бар, мин деген харф бар, аля деген харф бар. Яғни осылар нелер? Олар харфтер. Харфтер дегеніміз не болды? Харфтер дегеніміз ешқандай есім емес және фиил емес. Міне сол фиил мен есімдердің ортасында соларды толықтыру үшін, нығайту үшін, күшейту үшін қолданылатын дүниелерді біздегі жалпы жалғауларды не дейміз? Харфтар дейміз. Міне осындай екен. Яғни біздің тәлимамыз осы үш топтан тұратын болса, олар қандай топтар? Есім. Біріншісі есім. Олар нелер кіреді? Адамның аттары, жер су аттары, сулар, есімдер, сипаттар, сандар, бүкіл бәрі осы оған кіреді. Фиил. Фиил дегеніміз не? Іс-әрекет. Бірақ ол фиил болу үшін не болу керек оның ішінде? Үш нәрсе болу керек. Біріншісі сол фиилдің, яғни мастары болу керек, яғни түбірі болу керек. Екіншісі заманы болу керек, уақыты болу керек, орындалған уақыты. Үшіншісі не болу керек? Оның фәиілі, орындаушысы болу керек. Міне сол кәлима не болады сол кезде? Фиил деп аталады. Фиил деп. Ал үшіншісі не екен? Үшіншісі біздің харфтарымыз. Мынау секілді нелеріміз? Харфтарымыз. Бұлар жеке өзінің арнайы мағынасы жоқ. Бірақ есімге қосылған кезде, фиилге қосылған кезде бір не істейді? Мағынаны толықтыратын біздің нелеріміз, біздің жазбауларымыз болады екен. Жақсы, біз осылай кәлиманы үшке не қылып алдық? Кәлиманы осылайынан үшке бөліп алдық. Енді ар жаққа қарай кетейік, иншаллах сабағымызды жалғастырамыз. Екіншісі жақтарды үйрену.
Yani bizim Kazak dilinde de var. Niye? Birinci şak, ikinci şak, üçüncü şak degen siyaqtı. Meselen, ol, ne bolmasa, men, sen degen siyaqtı. Dal sol siyaqtı, arabtın tilinde de neler var? Jaqtar var. Bul jaqtın atın ne deyip ataymız? İsmul damir deyip ataymız. Ya? Ne deyip atay degenimiz? İsmul damir deyip ne adı? İsmul damir deyip atabıladı. Jaq atlar deyip söylüyüşe, yani men. Tıңдаушы, яғни сен, және өзге адам, яғни ол болғанда айтамыз. Я? Мен сөйлеуші, мен сөйлеп жатырмын, сен сөйлеп жатырсың, ол сөйлеп жатыр. Мен дегенді, мысалы, мен сөйлеп жатырмын деген ол не дейміз? Мутакаллим дейді араб тілінде. Мутакаллим. Сөйлеушіні мутакаллим дейді. Сен тыңдаушыны дейді, мухатаб дейді. Тыңдаушы не деп аталады деген? Мухатаб деп аталады. Ал ғайып болса, яғни ол болса, ғайып деп аталады. Яғни мына жерде жоқ болған адамға ол деп айтса, оның арабтың тілінде не дейді? Ғайып деп аталады. Және сонымен бірге, арабтың тіліндегі тағы бір өзгеше бір дүние, бұл әрбір жақ тегі жағынан музаккар және муаннас болып бөлінеді. Яғни ер текті сөз және әйел текті сөз деп не қылады? Бөлінеді. Ал енді сан жағынан бұл да бірлік екілік және көптік болып бөлінеді. Мысалы, қазақтың тілінде бірлік бар, сосын не көптікті білдіретін жаңағыдай сөздер бар. Бірақ екілік деген сөз, яғни екі адам дейтін болсақ, біз екі деген сөзді қолданамыз. Бірақ бір калиманың өзінде сол екі деген сөзді шығаратын бір неміз жоқ, услугымыз жоқ былай айтқан кезде. Бірақ арабтың тілінде ол бар. Яғни бірлікті арабтың тілінде дейді, муфрат дейді, екілікті тәсния дейді, көптікті не дейді, жамық дейді. Мысалы, міне осыған байланысты біздің неміз не қылады? Жақтарымыз шығады. Мысалы қараңыздар. Мына жерде жазайық. Хуа. Ол, я? Дәл сол сияқты екіге болса болып не болады? Хума болады. Ал көпке болатын болса не болады? Хум болады. Хуа дегеніміз ол, хума дегеніміз ол екеуі. Хум дегеніміз не? Олар. Бұл неге байланысты бұл? Музаккарға байланысты. Яғни музаккарға байланысты. Сосын не? Мына жерде муаннас не болады бұның? Не? Хия. Не? Хия. Ол бір әйел. Хума. Ол екі әйел. Және де хунна. Ол көп әйелдер дегендей сияқты. Олар не? Ғайып. Былай бөлейік бұны. Қазір басқа ғаламмен бөлсек, бізде не болар, бізде керемет шығады. Бөлейік. Опа. Былай не болды? Былай бөлімге бөлдік. Не болды? Хуа ол бір ер. Хума ол екі ер. Хум ол ерлер. Хия ол бір әйел. Хума ол екі әйел. Хунна ол әйелдер. Яғни бұл жерде не білдіреді? Не бұл екі топ не екі қатар не білдіреді? Ғайыбун дейік. Ғайыбун не? Үшінші жақ ол дегенді білдіреді. Иә? Үшінші жақ ол дегенді білдіреді. Енді қараңыз, бұлар не үшінші жақ болды? Ал мына қатар не болды? Мына қатар қараңыз. Мына қатар мынау муфрат. Муфрат, яғни бірліктер. Мынау не? Мусанна. Нелер? Екіліктер. Мына қатар нелер? Әл-джамъу нелер? Көптіктер. Көрдіңіз ба? Ғайб, хуа бір ер кісі. Ол бір ер кісі. Хума ол екі ер кісі. Хум ол көп ер кісі. Хия ол бір әйел кісі. Хума ол екі әйел кісі. Хунна ол әйелдер деген сияқты. Бұл не болды? Ғайыпқа болды. Енді осы жерде не? Мұхатабы келсек. Мұхатабы әнта. Әнта. Екі бір ерге істетіледі. Әнтума. Әнтума. Екі ерге істетіледі. Әнтум. Неге істетіледі? Көп ерге істетіледі. Я? Көп ерге істетіледі. Бұл ер кісілерге арналған. Ер кісілерге. Енді бұның әйел кісілерге қолданатын болса, не болады?
Anti bir yerkisi, siz bir ayırkisi, antuma. Sen yeke ayır, antumna. Sen de neler ayırdır. Bu neye setildir olacak? Bu muhatapka setildir. Bu Katar'da neyimiz bizden? El muhatap. Yani yegin şart. Üçüncü şart. Ya, bayısız boya. Üçüncü şartımız. Yekinci şartımız. Yani ente, sen bir yer. Entuma, sen yeki yer. Entum, sendir yerler. Enti, sen bir ayel. Entuma, sen yeki ayel. Entumna, sendir ne? Bir canağı ayel. Degin de siyahtı. Yine bizim bir şaka geliyik. Bir şahımız ne oladı? Bir şahımız mutakallim ne oladı? Mutakallim. Bu cırda ne oladı? Ana, min, nahnu, biz. Bu cırda ne olmayı? Bu cırda canağı muzakkar, muannes degen bölüm olmayı. Muzakkar, muannes degen bölüm. Ana, min, bir ayır. Ana, min, bir ayır. Nahnu biz yerler, nahnu biz ayırlar deyin siyahat. Mine bizim bu neyimiz bu bizim? Damirimiz. Bizim neyimiz? Damirimiz. Sonda damirlerde, damirler, canaday, şah şahına baylanısı, üçkü bölünleri, mutekallim birinci şah, muhatap, yekinci şah, gayb, üçüncü şah, sancağının üçkü bölünleri, mufrat, birliktir, musenne, yekilikdir, cema, köptüktir. Al, tek canın yekte bölünleri. Muzakkarlar, muannesler. Muzakkarlar, muannesler, iki yönde de kullanadı. Mene bu bizim neyimiz eken? Bu bizim bugünkü sabahımıza da damirlerimizin neyse körünüsü. Jaksa. Mene bizim neyimiz damirlerimizin körünüsü oslay. Jaktarımızın, şaktarımızın körünüsü oslay bola degen. Енді біздің тағы бір сабағымызға бір тоқталып кететін дүние бар. Кейін иншалла біз нақу сабағымызда бұны айтып кеткенбіз. Жалпы дамирлер жалпы айтқан кезде ең көп ең үлкен екі топқа бөлінеді. Я дамирлер нақудың нақу сабағының жұмысы бар, соны айтып кетейік. Дамирлер ал дамайерлер. Екі бөліп қарастырсақ болады бұны. Біріншісі нелер? Дамир бәріз деп аталады. Damir bariz diye batıladı. İkincisi diye batıladı, damir müstetir diye batıladı. Müstetir diye batıladı. Bariz dediğimiz aşık körünüp durgan damirler. Müstetir dediğimiz casırın durgan damirler. Bizden olsa bariz damirlerimiz öz işin ikki bölünüldü. Olar kimdir? Munfasiller. Munfasil olan damirler. Yani muttasil olan damirler. Yani sözge bölüp keletin ana nahnu sundu. Yani sözde bölüp keletin damirler. Nemse damir muttasil var. Meselen ketab ketab tu degendegi ondan tu damir sekildi qosulup keletin damirler. Al damir mustatirler degenimiz inşallah bunu keyin körüp jatarız. Bu fiilin astında bolatın. Bunun da ichi ikki bölüp qarasak bolatı. Damir mustatir Vücuben damir mustadir cevazen deyip. İki böyle sırf tarzlık var. Bu nelerde bağlı? Bu fil afa'ilerde bağlı. Bunu inşallah burada geldiğinizde fa'ilde ayetim jatkan gezimiz. Nijalpa nahu bende bulan biz fa'ilde ayetim jatkan gezimizde ne kadarımız damirlerde ayetim ketkemiz. Jalpa Osmanlı damirinin tağıda bir nesi var eken? Bölümleri var eken. Мен осы біздің 3-ші сабағымыздың бір бөлігі. Одан кейін 3-ші сабағымыздың тағы да бір бөлігі нелер? Бұл мастар, яғни түбір әріптер. Яғни іс әрекеттің түбірін білдіретін сөзді арабтың тілінде не дегеніміз? Мастар деп атаймыз. Иә? Қазақ тілінде етістіктің түбірінің соңына у әрпін қосылып келеді. Мысалы, келу, ішу, жеу сияқты. Ал араб тілінде түбірді басқа бір есімдердің ажырап тұратын арнайы бір белгілерге ие емес.
Yani bizde mesela bütün tübür sözler sonunda umi mütetim olsa, jiru, kelu, sekiru, yani is hareketinin sonunda umi mütetim olsa, ol mastar deyip esepteyi veredim olsa, Arap'tın tilinde ol ne? Ol arnayı bir körünüske, arnayı bir bilgi yiyemez. Onun özüne layık neleri var? Jağağı, vəzindere men körünüsleri var. Bunu osıdan kişiye toxtalıp edeyim, inşallah. Jalpa olan kiyin, bu yerde kazır bizge aytılatın, sabahımıza aytılatın bu yerdegi nelerdi? Mastarlardın vəzindirin, mastarlardın özlerin biz tek kana ne kılamız? Jattab olumen kana bilemiz. Tek kana ne istep olumuz gerek? Jattab olumuz gerek. Şimdi biz o şerde kişiye ne kılayıp, bölümdeme böleyik. Bizden mastarımız bölümden gizli. Jalpa mastar deyip ne dedik biz? Yetistikten tübürü. Yetistikten tübürü negizi dedik. Сол етістіктің түбірі негізі болғандықтан, етістіктің түбірі негізі болғандықтан. Етістіктің түбірі негізі болғандықтан, бұл мастарды былай қарастырсақ болады. Мәселен, біз не дедік? Етістікті бөлдік. Сүләсі деп бөлдік. Сүләсі деп, сүләсі. Яғни, түбір әріпі үш әріпті етістіктер. Түбір әріпі не? Üç harfli yetistikler. Sos ne deyip böldük? Er rubai deyip böldük. Er rubai. Er rubai. İsterinize olalım olsa yetistikler sulasi boladı, rubai boladı, tübürge baylamıştı. Al yesimdir, sulasi boladı, rubai boladı, humasi boladı, tübürge baylamıştı. Yetistiklerin humasi tübürü ne yapmaydı? Bolmaydı. Al tübürü, tübür harfli tört, üçlü yetistik bola, tübür harfli Törtlü yetistik olalım. Bunu olsan kadar bölüldüm olsak, olsan kadar bölüldüm. Ayda da, üç harfli tübür, yani sulasi mücarrat, kosmuşasız olan yesindir, tömendeki ölçeklerin birinde geledi. Yani sulasi de iki bölüp karastırmadık, sulasi. Ne de karastırmadık, sulasi? Sulasi el mücarrat. Sulasi mücarrat, sulasi ne? El mezid. Sulasi mücarrat dediğimiz ne? Sulasi mücarrat dediğimiz tek kana tübür harf, üç harfli tübür harflerinden kana kuralgan yetistikler. Sulasi mezid dediğimiz ne? Tübür harf, üç harf, bırak oğan kosumşa harfler jasalıngan yetistikler. Jaksı mı? Yani sol, olsa sulasi mücarrat da, sulasi mücarrat da. Bizden canadayın mastarımız no, tümündeki baktarda gana gerek. Bunun ne istemi olmamız gerek? Cattab olmamız gerek. Birincisi, fa'alun. Ne? Fa'alun. Olan ki, fa'alun. فاعل فاعل ولكن فاعل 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 فعل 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 صوصن فعل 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 جنده فعل بر يك اش تر بس عطا جيتا سيكس توز ون سلاسي مجرد فعل ديرمز تيتانا وصا ون وزن ديرانا جلت سلاسي مجرد فعل ديرمز والله كمدر Fa, a, f, fısı fıkkalı olanlar ne şey? Birev, yüke, üşev, törtev. Fa, arıfı, kasra olanlar ne şey? Birev, yüke, üşev. Fa, arıfı, damla olanlar ne şey? Birev, yüke, üşev. Onda, fa'alun, fa'alun, fa'ilun, fa'ulun. Gördünüz mü? Aynı özgür vatı. Birincisinin aynı sukundu. Yekincisinin aynı fatkalı. Üçüncüsünün aynı kasra. Dördüncüsü aynı ilir. Dammalı. Yani, fa, arıfı, fatkalı olanlar. Baptar, cattağı olaydı. Sukun glas fatha kasra damma. Sukun fatha kasra damma. Fa'alun fa'alun fa'ilun fa'ulun. Sukun fatha kasra damma. Yani fa fa arpa fatha bolgan vezindertin oqsaslari ne törtüwü de kelet. Törtüwü de kelet. Endi qaraymiz. Fa arpa kasra bolganda qaraymiz. Fi'alun bar. Fi'alun bar. Fi'ilun bar. Ne joq? Fi'ulun joq. Ya fi'ulun degeni joq. Sonda bunun neyimiz ne? Jattab alatın olsa kasukundu boladın var. Fi'alun, fi'alun, fi'ilun var. Al fa'alun, damlanan olanlar da bunlar üşev. Kandayım? Fu'ulun, fu'alun, onun için fu'ulun. Ne çok? Fu'ilun deyin çok.
жатта оңай болған нәрсе, мысалы 10 баптымен қалай жатта болам дейтін болса, қалай жатта болам дейтін болсақ, мәселе осы фа айнаны белгіледік қой. Фа айнаны белгіленгеннен кейін фсы фатхалы болғандардың айны төртеуі де келеді. Фаалун да келеді, фаалун да келеді, фаилун да келеді, фаулун да келеді. Ал фсы касралы болғанда да үшеу келеді. Фиалун келеді, фиалун келеді, фиилун келеді. Ал фсы даммалы болғанда да үшеу келеді. Фуулун келеді, фуалун келеді, фуулун келеді. Міне осы 10 бап сүресі мужарраттың бүкілінің мастары осы 10 баптың ішінде болады. Ал енді сүресі мәзиттің баптары ертең Құдай қаласа біз сүресі мәзитті өтіп атқан кезімізде әр бір баптың мастарының уәзіні өзімен тән, өзіне тән болады. Мысалы, ифаалун, афаала юфиилу афиил ифаалан. Ифаалун бабы деген сияқты. Оны иншалла болашақта неғыламыз, сабақтарымызда көреміз. Енді рубаилерге келетін болсақ, төрттік рубаилер. Рубаилердің ішінде де бөліп қарастырамыз. Рубаилерде не? Рубаи жаңағыдай қосымшасыз. Рубаилер төмендегі мына баптарда келеді. Қосымшасы рубаилер, яғни рубаи мужарратта. Рубаилер, рубаиан мужарратта. Олар қандай уәзінде келеді екен? Фа'лалун. Фа'лалун, фа'лалун, фи'лилун. فعل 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 ولكن فعل فعل ولكن ليس فعل فعل Rubai mücerradımız olsun 5 5 vezinde yana gelir. Olar kimdir? Fa'lalun, fi'lilun, fu'lulun. Jatta onu görürsün. F, f'nin f'nin hareketi fatha, birinci lamın hareketi fatha. F'nin hareketi kasra, birinci lamın hareketi kasra. F'nin hareketi damma, birinci lamın hareketi damma. Fa'lalun, fi'lilun, fu'lulun. Şey bu ne? Yine anız. Fi'lalun, fi'lalun, ondan kim? Fi'alun. Rubai mücerratımız olsun diye olsun Türk kana vezinde kelime demek. Şimdi gayet. Şimdi aşağı kalay isimdir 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 gede kosladım olsak Türk erpte rubaiyle rubaiyle a üç erpte sulesiler sulesi mezitte sulesilerden canlı mücerratları rubaiyle rubaiylerden mücerratlar rubaiylerden ileri mezitte. Şimdi rubaiylerden жаңағыдай рубаи мәзиттер өте көп. Мысалы мына мужаррат болды ғой. Енді рубаи несі? Рубаи мәзиттер өте көп. Рубаи мәзиттер өте көп болғанын оның нелері де уәзіндері де өте көп. Сол үшін бұған келтірген жоқ. Бұл жерде тек қана азғынтай ғана аз болған, жаттауға оңай болған баптарды ғана келтіріп отыр. Енді бұлар фиилдерге қатысты дүниелер. Яғни сол фиилдердің мастарлары. Жалпы барлығы есім де, бірақ сол фиилдердің мастарлары. Енді бізде не бар? Бізде әл-хумасилер бар. Хумасиміз бұл фиилдерде хумаси деген жоқ, бірақ есімдерде не бар? Хумаси, хумаси мужаррадымыз бар, хумаси дейміз бар, мәзиліміз бар. Біріншісі хумаси мужаррад. Мужаррад. Хумаси мужаррад. Хумаси мужаррад дейді, неше уәзінде келеді екен? Төрт уәзінде келеді. Қандай? Фа'аллалун. Фа'аллалун. فعللون يا فعللون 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 يعني فعللون فعللون Bizim humasi mujarradımız osu neşte geledi? Osu 4 vezinde geledi. Qaysı? Fa'allalun, odan keyin fi'lallun, odan keyin fa'lalilun, yani de fu'allilun degen vezinde humasi mujarradlarımız geledi. Al humasi mazidlerimiz bolsa fa'lalu. Bunu mana jerde humasi mazidimiz nerge yazsak inşallah humasi mazidimiz tömenine ikinci qalamdan yazsak. Qalay keledi? Fa'laluna. Fa'la
lulun fa'la lulun fa'la lulun fi'la fi'la lulun fi'la lulun. Olan kengisi fa'la lilun fa'la lilun fa'la lilun. Olan kengisi fu'al lilun fu'al fu'al lilun fu'al fu'al lilun. Olan kengisi fa'allala fa'allala fa'al la la deyince. Mana bizim humasi nazidimiz o'zi 5 ta kelib. Qaraymiz. Humasi mujarrad fa'la lilun bo'lgan bir 7-chi lamdan keyin vav bo'layotgan bo'lsak humasi mazidning vav bo'ladi. Fa'la lilu fa'al qaraymiz. Fa'al la li fa'al lalun fa'la lulun fi'alun fi'ala lulun degan sayoqda. Undan keyin qaraymiz fu'la lilun fu'al lilun yana fa'allala degan xumasi mazidimizda mana o'sinday ne bor ekan? 5 bob bor ekan. Mana jalpi o'sib bizning nemiz bugungi savolimiz o'sin inshaalloh. Jalpi aytganingizda bizlarda 300 savolimizga ne yetkisi keldi? 300 savolimiz jalpi arab tilinda 3 narsa var. İsimler var, sosun fiiller var, harfler var. Sosun isimlerin içinde 2 toplamı, 2 nesil garip atımız var sabahımızda. Neyle? Damirlerle garip atımız. Olan kimliğe garip atımız? Mastarla garip atımız. Damirler degenimiz ne oldu? Bizim Kazak'ın tümündeki jaktar. Yani men, sen, ol degen siyahta. Al mastar degenimiz ne? Mastar sözlerin tübürleri. Mastar sözlerin tübürleri. Biz de bilemiz sözlerin tübürlerinde fiillerde 3'ten 4 kişiyim boladı, isimlerde 3'ten 5 kişiyim boladı, 5 kişiyim boladı. Sulasiler, rubailer, fiillerde boladı, sulasiler, rubailer, yani humasiler bular nelerde boladı? Bular isimlerde boladı. Jalpı aytkanıñızda sulasi mujarrad, yani sulasi mazidler, rubai mujarrad, yani rubai mazidler, humasi mujarrad, yani humasi mazidler. Sulasi mujarradlarda mana 10 bapta keledi mastarın baptarının barlığı. Rubai al sulasi mazidin mastarı 12. Ol özini erten Xuday qala sabahta köremiz onu. Al rubai mujarradlar mana 5 ibinde keledi. Fa'lala fa'lalun fi'lilun fu'lulun fi'lalun fi'allun degen siyaqta. Al endi rubai mazidin baptarı öte köp bolgandan keltirmedi. Al humasi mujarradın baptarı mana var degeledi. Fa'lalun fi'lalun fa'lalun fu'allilun babında gelen olsa al humasi mazidtiki fa'lalulun fi'lalulun fa'lalilun fu'allilun yani fa'allala degen ilerde gelen eken babtarda kelin eken jalpa. Jalpa sabahımız olsa Allah ahirimizi hayırlı olsun. Assalamu alaikum rahmatullahi taala ve berekatuhu inşallah.